Биылғы қыстың қары қалың, бораны жойқын болды. Көптеген аймақтарда жауған қардың қалыңдығы шамадан тыс. Бұл соңғы 10 жылда болмаған жағдай. Қалың қардың еріп тасқын суға айналатыны сөзсіз. Ал жақын күндері ауа райы күрт жылиды деген болжам бар. Су тасқынына қажетті шығындарға бюджетте миллиардтар бөлінген. Дегенмен жергілікті жерлердегі әкімдер қалың қардың арты неге әкеп соғатынын сезбей отырған сияқты. Қыс бойы қала болсын, аудан ауыл көшелерінде қар дұрыс тазаланған жоқ. Енді қыстап шыққан қар көлгөсір суға айналады. Проблема она существует, акиматы мы уже уведомили. Әкімдерге хабар берді, көктемге дайындықты күшейту керек. Қазір барлығын бақылаудамыз, тіпті прокуратура бақылауда ұстап отыр. Егер су тасқынына байланысты тиісті шешім қабылданбаса, әкімдер жауапқа тартылады. Құдай сақтасын, бірақ адам шығыны болса, қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Жергілікті орган басшыларына да уақыт аз. Мәлім болғандай, 9 облыс су тасқынының алдын алу шараларын қамтымаған. Бұл осы аймақтарда су басу қаупін тудырып отыр. Қазір басты міндет ауыл мекендердегі қарды тазалау. Мұндай қалың қар елордасы Нұр-Сұлтанда да жеткілікті. Тіпті қала маңындағы ауылдарда да қар қалың. Егер ауылдар су астында қалатын болса, аудан әкімдері жауапқа тартылады. Я согласен, что люди не должны нанимать трактор и вычищать территорию. Адамдар үйлерінің ауласындағы қарды өзі тазалау керек, ал көшедегі қарды әкімдік тазалау қажет. Егер ақша қажет болса, ауыл әкімдері облыстан сұрасын, облыс үкіметтен сұрасын, оған бөлінген қаржы бар. Қазір Ақмола облысы мен Нұр-Сұлтанда төтенше жағдай жарияланған. Көктем болса келіп жетті, қар еріп жатыр. Көктемнің әлегіне қай облыстың қалай дайындалған уақыт көрсетеді. Әзірге қазақстандықтарға тасқын суға дайын болуға кеңес береді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, елордадан.